Balkim қазақ елі бүгінгі болып жатқан жағдай біздің ауылға өте қиын түсті. Енді ол өлген баланың әкесінің қайғылып әлі көңіл айтып жатырмыз. Жатқан жер жайлы болсын. Енді бір құмалақ бір қармайды шіртет деп, ол ауыл болғаннан кейін неше түрлі дүние болып жатыр. Біздің ауыл кішкентай болғанмен үйімшіл ауыл. Су тасқыны кезінде 3 күнде 2,5 миллион жинап ақша беріп, мен өзім қолыммен апарып табыстағам, халық біледі. Мына қаңтар оқиғасы кезінде бүкіл талғар үндемей жатқан кезде осы ауылдың жігіттерін, осы ағамыз бар, бәрі отыр. Осы жігіттерін бәрі жиналып барып, талды болар. Мына азат жақ түгел осы біздің ауыл анау кіріп кетпесін деп, бір милиция жоқ. Ешкім жоқ кезде біздің ауылдың жігіттері тұрған сол кезде. Сол кезде бүкіл халық енді естіген шығар, сол кезде ешкім бізге бүйтіңдер, сөйтіңдер демейді. Ауылдың ұйымшылдығы өзіміздің ауылға арандатылушы келмесін деп. Бұл енді қайғылы оқиға, бұл енді таяқтың да 2-3 болады. Соны соңына дейін шыдап, жаңағындай жаман сөздер айтпасын. Отметка дейді. Отметка берген кісілер, адамдар, оны зарлай бермей, құқық орындары бар, соған барып жазсын, тексерсін. Тексермесе, содан кейін ғана шулатсын. Ол үйде отырып, анау айтты, мынау айтты сөздерді қою керек. Ол қасан барымыз, бұл наоборот осы ауылдың бірлігіне, тірлігіне чапқылайды. Мектепке көмектесіп, пәленбай ақшасын береді. Міне мешітке де чапқылап жүрген жігітті алып қаралап, ана Шерзат марқұмның ісі байдалада қалды. Бәрі сол өш аламай жүрген бар, мен оны түсінбей қалдым. Інісі отырса отырған шығар оны. Ол өз жазасын алып отыр, өз істеген қылмысына. Оны шұқылап, ол әр адам уже ауыр болатын болды ол адам. Өйтуге болмайды ғой халқам. Ол бәріңізде осындай сымгей жүрген жігітсіздер, жазып отырсыңдар. Диванда отырып, анау мынандай жігітсіңдер ма, кімдер? Дәлел бар ма, келіңдер, заңға беріңдер. Қасан бүйткен, қасан сөйткен деген. Айтыңдар, келіңдер, көрсетіңдер, ұстап беріңдер. Ары қарай құқық органдары өздері алып кетеді. Ол үйде отырғанды, жаман несе біреуді көрсетсем, 30 адам жаман десе, анда адам жаман болып қалады. Сол үшін сондай әңгімелер доғарайық. Әр нәрсенің өзінің шегі болады. Мынаны естігел, мына бүкіл ауыл уже жылап отыр. Мынау сұмдық болды бұл мұндай нәрсе деген біздің ауылда. Бізде қазір мына өзіміздің ауылымызды жетім жесіртіп жылатпаймыз біз. Үйінеден қазір бізде өзімізде қор бар. Кішігірім болса да соны береміз. Ауырып жатқанға, операциясына міне халық біледі. Ондай қай ауылда бар екен ондай? 500 мың, 5 миллион үй өртеніп кетеді. Жиналып, 3 күнде жиналады. Жоқ деген 2000 теңге, 1000 теңге кемпір шалдарға әкеп береді. Ондай ауыл қай жерде бар екен ондай, үйімшіл ауыл. Бір ауыз сөз айтамыз, болды, міне халық дайын тұр. Таксисің бар, мұғалімің бар, пенсионерің бар, бизнесменің бар. Біз сондай ауылмыз енді. Ендіге біздің арамызға былай сондай сөз айтуға, әркімнің оның құқығы жоқ өйтіп айтуға. Өйтіп айтпасында, бізді қараламасын, айналайындар. Қазақ елім ондайды қойыңыздар. Ол бүкіл Қазақстанда осындай тіршіліктер болып жатыр. Болар іс болды, ол әлі айтамыз, қайғыр көңіл айтамыз әке. Бала кетті енді. Бізде сол ашық сотты талап етеміз. Содан енді бас прокуратурадан сұрарым менің. Қазір ана видеосын халыққа жария етсін. Видеосын восстановить етіпті. Қандай видеосын? Киоскадағы видеосын восстановить. Соны көрсін, халыққа көрсетсін. Біз сонда ғана халық тынышталады. Магазиндегі видеосын восстановить етті. Сонда біз халық сол кезде сенеді. Біздің талабымыз не, халықтың бәрі сол видеоны көрсетсінші халыққа. Одан басқа ештеңе керек жоқ. Сол төбелес болған күнгі видеосын. Сол төбелес атыс. Жоқ, киоскадағы видеосы бар. Соны өшіріп тастады деп еді, сол восстановить етілген. Соны көрсетсе, халық кішкене Қазақстан түсінеді шығар деп ойлаймын. Тағы осы қазақ халқынан кешірім сұраймыз, егер жаңа біздің істеген інілеріміздің, балаларымыздың қателігінен. Мына ауыл ондай емес біздің ауыл. Осындай сөздер доғарған қалай